Қуаттың ісі дұрыс болмайды ғой. Конечно, дұрыс болмайды. Сколько можно, сколько можно уже обсирать на своем канале, закидывать сообщество? То меня закидывает, то Мурата закидывает. Это что такое вообще? Мы что, блин, докатились до такого? Ладно, раз молчу, два молчу уже. Сколько можно? Уже задолбало уже молчать. Мен неме оған жаман істедім? Әкесін өлтірдім ба, шешесін өлтірдім ба? Не істедім жаман? А? Қуат. Сен Украинада қаштың ба? Қаш, қашып көтіңді қысып отыр ана жақта. Болды ма? Бізді тиісе бермей. Мынандай, білесің ба, мынандай көтін қысу керек кішкене. Сен құтырып кеттің. Сен деп сөйлеймін саған. Сен. Сіз емессің сен. Не заслуживаешь никакого уважения. Егер мен сені сыйласам, сен неге анау Мұрат Мұхамеджановты сыйламайсың? Ол үлкен кісі. 50-ден асқан, 51-де жасында мужик. Қандай не жаман істеді Мұрат Мұхамеджанов біздің елімізге? Айтыңдаршы маған, жазыңдаршы.